Жуырда Астана қаласынан филиалын ашқан кореялық косметологиялық орталық бетінде тыртығы бар қыз келіншектерге арнайы байқау жариялады. Шарт бойынша сайысқа қатысуға ниеттілер Instagram желісі арқылы ажарындағы мәселеге орай өмірде көрген қиындығын баяндап арнайы жазба қалдырады. Бет әлпетін өзгертуге ең мұқтаж жан Оңтүстік Кореяның үздік клиникасына тегін ота жасатуға жіберіледі екен. Алғашқы сайыстың қорытындысы бойынша бұл мүмкіндікке Тоғай ауылының тұрғыны Мәдина Садуова ие болды. Негізі бұл байқауды осы 2017-тен бастап қолға алдық. Бұл жерге отбасылық жағдайы төмен және осы өзінің түр әлпетінен өмірде көп қиындық көріп, баға ашылмай жүрген қыздарға көмектесуге алынған бағдарлама. Бұл негізі Корея елінде болсын, басқа елдерде болсын өте кең танымал жасалған бағдарлама. Оңтүстік Кореяға тегін ота жасауға жолдаманы табыстау үшін орталықтың директоры Жайнар Мұқатайқызы арнайы Шымқалаға ат басын бұрды. Айтуынша сайыс жарияланған соң ұйымдастырушылар әлеуметтік желіден біздің арна дайындаған материалды көрген. Содан соң осы қызға көмек беруге ниеттеніпті. Желі қолданушыларынан келіп түскен пікірлерде де дәл осындай ұсыныс айтылған. Сондықтан биылғы байқаудың жеңімпазы Мәдинаға бұйырған. Бірнеше жылдан бері Корея елінің медициналық клиникаларымен қоян қолтық жұмыс жасап жүрген мамандар алдымен Мәдина Садуованың суреттерін шетелдік дәрігерлерге жіберген. Мәдинаны таңдау барысында бізде өте көп ойландық және Кореядағы медицинский клиникаларға да данныйын жібердік. Бұны біз емдей аламыз ба деп. Неше рет клиникалардан отказ болды. Бізге емдей алмаймыз, өте күрделі. Себебі бұл өте ауыр жағдайдағы деп есептеледі. Сондықтан бізге көп клиникалар отказ жасады. Өйткені ауыр операцияның көтерер жауапкершілігі де мол. Дегенмен мамандар мұндай отаны жасап Мәдинаны емдеуге келісім берген білікті дәрігерлерді тапқан. Бұл жаңалықты орталық директоры Жайнар ханымнан естіген Мәдинаның қуанышында шек болмады. Енді тегін жолдама сертификатына ие болған бойжеткен қыркүйек айының басында Оңтүстік Кореяға аттанады. 2 айда сол жақта боласыздар, 3 рет ота жасалып, соны құттықтап сізге бүгін осыны Мәдинаға жалпы 3 рет ота жасалады деп жоспарланған. Корея елінің мамандары оны оңалту орталығында емдейді. Дәрігерлер бойжеткеннің ажарын барынша қалпына келтіріп, нәтижесі жақсы болады деп отыр. Мұндай тосын хабарды естіген ол енді өмірінің түбегейлі өзгеретініне сенімді. Бүгінде бойжеткен көмек берген жандарға алғысын жеткізіп отыр. Ең бірінші сізге рахмет, соның барлығын шығарып, ел жұртқа көрсетіп, қамқор адамдарды іздестіріп, ол адамдарды тауып, осылай істеп жатқаныңызға. Сіз болмасаңыз ауылда жататын едім. Ешкім көрмейді, бір тамнан шықпай. Осы уақытқа дейін 1 жыл болды бір тамнан шықпай жатқаныма. Корал компаниясына рахмет. Алла разы болсын. Еңбектерінің жемісін көрсін. Тек жақсылық көрсін дүниеде. Орталық мамандары мұндай байқауды жыл сайын ұйымдастыруды көздеп отыр. Осындай мүмкіндікке жылына тек бір ғана қатысушы ие болады. Ал жеңімпазды анықтауға арнайы қалдырылған жазба астындағы пікірлер де ескеріледі. Сондай құрамында қазақ эстрадасының жұлдыздары мен орталық мамандары бар комиссия мүшелері анықтайды. Айта кетсек, алдағы уақытта біздің телеарна ұжымы Мәдинаға жасаған операция барысы мен оның нәтижесіне байланысты бейнематериал дайындайтын болады. Азиза Мадияр, Талғат Қырғызалиев, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.